Армысыздар, қадірменді спорт жанкүйерлері. Еліміздің басты спорт арнасының тікелей эфирінде бүгін енді Жұлдыз Лига ұйымдастырып жатқан футзалдан республикалық турнир және ақтық мәре финалдық ойын айтыскерлер командасы мен SF Sparta жігіттері арасындағы тамаша ойынды бірге көреміз. Сондықтан да көгілдір экран алдына жайғасыңыздар. Айтыскер разворачивается на краю, будучи 17 номер, и наносит удар с острого угла. Достаточно опытного игрока. Есть хороший наброс, и дальше, казалось бы, пустой угол, но туда нужно было еще попасть Шакенову Мирлану, который вновь свободен. Он 10 номер, обрабатывает мяч и будет бить. Да, и отличный сейв здесь же следует. Дальше хороший подбор. Есть отбор. Парманов Нурзат, один из лидеров команды СФ Спарта. Ну и три выхода в четыре. Какая же передача. И тут уже пытался красиво завершить эту атаку. Выбегает, правда, громко будет сказано. Хотя вот здесь как же развернул и пробил. Белоголубые. Хорошая позиция в этот момент. Находится и пятый номер. Ойлаған жете алмады. Өте жақсы. Алыстан бағытталған тағы да бір мінекей. Тамаша соққы болған еді. Нығызбай сырым дәл болмай шықты. Тағы да Байсүгіров, Нұрмұхамед. Байсүгіров те осы Қарағанды қаласының өкілі және осы ЦИ тобында болды. Енді жарысқа қатысқан 12 команның арасында мінекей қауіпті сәт және соққы гол! Айтқолов Жасұлан. Есеп 0-1. Спарта футбол командасы мінекей есепті ашып кетті. Айтқолов Жасұлан көріп отырғандарыңыздай. Айтыскерлер деп айтамыз, айтыскер деп айтуға болады. Бұл команда үш ойында екі мәрте жеңіске жетті және 6 ұпай жинаған болатын. Алайда Еркебұланның тепкен добы қақпаға дарымады. Мирлан Шакенов өзінің командасының шабуылын бастап көрмек. Тамаша соққы. Футбол командасы Б квартетінде өнер көрсеткен болатын. Бұл Б тобында қазір мына шабуылдан кейін жалғастырайық. Жақсы 3-1 енді. Алыс бұрысқа беруге болады гол! Ботпай Мухаммед, мінекей 11-ші нөмірдегі ойыншы. Тамаша шабуылды әдемі нүктеніп қой алды. Қарымта шабуыл бұл айтыскерлер командасының негізі күші. Және мінекей көріп отырсыздар. Осы бір қуанышты сәтті атап өту барысында да домбыраны көрсеткендей болды. Енді меңзеп тамаша қаптал арқылы ұйымдастырылған жылдам шабуыл. Пас берген 5-ші нөмірдегі Анарбаев Қайрат, ал гол соққан көріп отырғандарыңыздай Ботпай Мухаммед. Жеңіске жеткен мына бір қауіпті сәт көргендеріңізде қақпа бағанасының қасындағы. Келгенбай. Не будет розыгрыша, есть дальний. Но это опять же прострел скорее. Вот особо опасно. А вот тут, может быть, будет вспышка. Ух, Келгенбай поймал мяч. Отлично. И опять к угловому приближается. Айтыскер удар, и вот он в створ мяч все-таки летит после. Ал біз қазір сізбенбіз, қымбатты көрермен. Топ жарататын команданы бірге анықтап көреміз. Тамаша бір соққы жасалған және бірден жылдам шабуылға шығып кетуге. Айтыскер командасының ойыншысына доп қолына тиген дейді. Мына бір сәтте Нұрмұхамед Байсүгіров. Барынша талас тартысқа толы ойынды жүргізіп жатыр. Соққы жақын бұрышқа. Әлшер Келгенбай. Байсүгіровтің орнына Ботпай Мухаммед шықты. Ботпай Мухаммед пас береме, тамаша пас және мүмкіндік. Бірақ қақпадан сәл ғана қисып кетті. Сделать очень хорошая передача. Троих соперников отрезали. И ответный пас получил Анарбаев Хайрат. Чуть сильнее. Келгенбай. Классно развернулся. Келгенбай пробил. Кенжебек Бауржан. Где ближний? Ну, кстати говоря, последний всегда остается на своей половине. Особо не рискуют. Параллельно, как вы видите, проходят, видимо, какие-то тренировки среди детей. Ну, в общем, дальше сам же Алишер Келгенбай. 2 в 1. Пошел выход. Дальняя штанга уже напрашивается. Келгенбай. Кенжебекке пас. Кенжебек. Ой, тамаша. Және қақпалында қарбалас. Әлде соққы жасауға болады бұл жерде енді. Пенальти дейді.
сонымен бейне қайталаудан көрейік мәселенің анық-қанығын анықтап. Досанов Еркебұланға қарсы ереже бұзылған сияқты. Осы сәттіміне Еркебұлан допты қабылдады, одан кейін соққы жасады, оның Ырғызбай сырым қайтарды. Кері қайтқан допқа талас жүріп жатты, сол кезде Туғанбай Нұржан. Сонымен көреміз енді Ырғызбай сырым және Барманов Нұрзат. Валерий Салимов сырық шалды, соққы, гол! Спарта футбол есеп. Тағы да өзгерді бұл команданың пайдасына, команданың капитаным неген. Бұл нүктеде мүлт кеткен жоқ. Ал енді айтыскерлер командасының буквально через несколько секунд могли отличиться. После того, как они разверли мяч с центра поля. И Ербол Жумахан. Запомнился он особо. Ербол Жумахан! А там не пересек ли мяч линию. Вот это ударище! Нет здесь гола, а уже успели наши МС даже включить мелодию. Это, кстати говоря, по требованию команды Айтыскер. Был запрошен видеопросмотр, по-моему, нет. По-моему, можно согласиться с Турсунбаевым Туриханом. В этот момент находился рядом. Пересек ли мяч полностью синюю линию? Вот недавно в чемпионате Казахстана по футболу была 16-минутная пауза в связи с ВАР. Да, ничего не было у главы. Жене Бурштама. Әуелей тасырлыған пас, және бірден соққы. Ой, тамаша, жақсы мүмкіндік. Мінекей, тек қолда өрсетуде. Сонымен шабул 2-2. Нұрмұхамед Байсүгіров соқ ортаға. Жақсы пас беруге болады. Мінекей, мүмкіндік. Бірақ, ай-ай-ай-ай-ай. Анарбаев Қайрат тұрыс бере алмады. Қарынта пасты. Спарта футбол командасында мінекей жауапты. Ой, тамаша, гол! Мейірлан Шакенов. Тараз басы теңестіріп тастады. Мінекей соңғы шабулдардың бірінде көрдіңіздер. Қандай бір пас, бір соққы және гол. Әдемі орындалды. Несі керек, айту керек. Құрметке, қошеметке лайық шабул және ең керек сәтте нағыз қажетті гол соғылып отыр. Елеман Төлегенов әрине әттеген айлап тұр. Ал пасты қараңыздар мінекей. Пас қандай, соққы қандай. Пастың авторы Ербол Жумахан. Голдың авторы бұл Мейірлан Шакенов. Ербол тым алыс тұрған сияқты. Ортаға ойысқан, бірақ қателегенді тамаша мүмкіндік. Бірақ сырып! Гол! Гол, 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 гол. Есеп тағы да өзгерді. Спарта футбол командасының пайдасына бұл жолы. 2-3. 2-3. Я қымбатты көрмен. Және бір минут уақыт қалған сәтте. Мінекей, команда толық құраммен. Но это должен быть победным. Этот гол подкараулил ошибку лидера команды соперников. Кенжебек Бауыржан перехватил мяч. Время только на наброс и игру головой. Наверное, все. Да, на этом матч заканчивается. Поздравляем Спарта СФ. СФ Спарта — это чемпионы республиканского турнира по футзалу. Жұлдыз Лига, друзья! Сонымен қымбатты көрермен, мінекей, Спарта футбол командасы бұл турнирдің жеңімпазы атанды. Құттықтаймыз және айтыскерлер командасына дайындалғысымыз шексіз. Өздеріңізбен осы ойынды тамашалаған матч комментаторлары Дидар Қадыров және мен Еламан Әмірғаз, достар, қош, аман, сау болыңыздар.